Бүгін мемлекет басшысы Лукойл мұнай компаниясының президенті Вагит Алекперовті қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаевқа компанияның Қазақстанда атқарып жатқан жұмыс қорытындылары және көмірсутегі секторындағы бірқатар бірлескен жобалардың жүзеге асырылу барысы туралы есеп берілді. Соңғы жылдары Каспий теңізінің қазақстандық бөлігін игеру бойынша ынтымақтастық қарқынды дамып келеді. Жеңіс және Әл-Фараби жобалары аясындағы жер қойнауын пайдалануға қатысты келісімшарттар жасалып, жұмыстар басталды. Сондай-ақ Лукойл компаниясы Қаламқас теңіз бен Хазар теңіз кен орындарын игеру бойынша стратегиялық серіктес. Мемлекет басшысы қосалқы мердігерлік жұмыстарды жүзеге асыруға қазақстандық компаниялар мен жергілікті еңбек ресурстарын барынша тарту маңызды екенін атап өтті.